радио тағысын тағы солардың ішінде бағана өзіңіз айтып отырсыз не мемлекеттік тапсырысты та алып ылғи мақтай беретін көбіне ақпаратты жеткізу емес көбіне бір насихат құралы ретіндепайдаанатын иә солардың енді еншісі бір 90 пайызның шамасы шығар жаңағы төрт мыңның ішінде қалған он пайызы әрқалай оның бір бөлігі енді біреуі жатпай мақтайтын мадақтайтын болса енді біреуі әйтеуір қаралайды ал жаңағы біз ә, үлгі аларлықтай мемлекеттер олардағы баспасөз негізінен ең алдымен сол азаматтарға негізделген солардың сезіміне ә, солардың сеніміне ақтау үшін және оларды не мақтау не қаралау емес жаңағыдай көбіне насиқат, көбіне пропаганда сол өзінің ең негізгі қызметі шынайы ақпаратты бөкпесіз жеткізу мәселесі соның нәтижесінде өзіңіз айтып отырған ньw york times bbc әль джазира белгілі бір сенімге қолдауға ие болып отыр бұл жақта екі жақты пікірді бере алады ғой бізде мысалынде міне айталық а, бір министрдің жасаған жұмысына байланысты наразылық бар деп айталық мысалы үшін сол наразылық өршіп жатыр оған байланысты экономистер сөйлеп жатыр тәуелсіз сарапшылар өздерінің көзқарастарын пікірлерін білдіріп жатыр екінші тарап та болу керек қой екінші тарап сол министрдің өзі шығып сөйлеуіне болады немесе сол министрліктің өкілі шығып кәдімгідей журналистерге брифинг өткізуіне болады мысалы пресс ә, бас баспасөз мәслихатын өткізуге болады немесе министрдің өзі пәленбай газет телевиденияларға сұхбат беріп өзінің жасап отырған жасайын деп жатқан ісінің ақ қарасын дәлелдеп айтуына болады сонда бізде екі жақты көзқарасты біз бере аламыз ақ пен қарасын соның кейін ортасынан оқырман көрермен тыңдарман өзінің қорытындысын жасайды мына мәселенің мына жағы бар екен мына жағы бар екен енді мынау дұрыс мынау меніңше болғанда қате кетіп отыр деген сияқты бізде ә, бір жақ өте белсенді екінші жақ үнемі тұйық өзіне соққыны ала береді да бірақ оның тәсілі басқаша жұмыс жасайды көрінбей жұмыс жасау ә, осы мысалы біздің баспасөздің бір жақты кетуіне бір жақты мақтауға бір жақты даттауға келіп отыр ортасындағы жаңағы алтын өзек жоғалтып алып отырмыз алтын өзектің жоқтығы сол біздегі жаңағы еркін адамдардың бір бірінен ә, сұхбаттаса алатын бір біріне пікір айта алатын мәдениетінің жоқтығы болмай жатқандығы ә, тағы да қайталап айтайын қандай да бір адам өзіне қатысты мәселеге қоғамда жариялау керек егер ол одан сайын буғынған сайын өзінің айналасын үлкен жаңағы қорған дауыл қорғаныс қалған сайын оған байланысты мәселе қордалана береді қолданла береді де және көзқарас бір жақты қалыптасады біздегі кәдімгі жалпы үкіметтің жұмысына деген адам біздің қоғамның кейде көңілі толмай жататындығы міне осындай осы осының салдары ғой деп ойлаймын енді мәселені ғана аударсақ жалпы қазір интернет заманы ақпараттық технологиялар заманы ақпараттандыру заманы тиісінше бұрынғы әскери қимылдар экономикалық қысымнан гөрі халықаралық қатынаста дәл осы ақпараттың сөзі қазір жүріп жатыр ақпараттық қысым жасау ақпараттық кеңістік белгілі бір елдердің аймақтардың ақпараттық кеңістігін өзіне тәуелді ету басып алу қазақстанның жағдайы бұл жерде енді керемет деп айту қиын әсіресе мынау ресейлік ақпараттық кеңістіктің ықпалын ескеретін болсақ газет журналдардың ресейлік теледидардың осы маңда жиі естілетін нәрсе өзіміздің бұқаралық ақпарат құралдарымыз бәсекелестікке қабілетті болу керек нәтижесін деңгейін көтеру керек жаңағы кәсіби деңгейін тағы ізденістерін креативтілігін бірақ әлбаста жағдай тең емес қой олардың мысалы ртрі нтв сы біздің бүкіл теледидарды қосқандағы олардың бюджеті асып кетеді олардың соны қаржыландыруы иә онысы былай тұрсын тіпті екі жақты ақпарат алмасқанда қазақстан мен ресей бұл жерде де айтарлықтай теңдік байқалмайды мысалы олардың нтв ртрлары рекламасымен бірге жарнамасымен бірге барлығын ә, емін еркін тарап тұрады олардың газет журналдары ал біздің тіпті ресейдің өзінде емес шекараалас аймақтарына біздің газеттеріміз барғанда мыңдаған рұқсаттарды алу керек оның аудармасын барып нотариустан барып бекіту оның рұқсатын алу керек солай ғана бұл ретте сіздің бағалауыңызша әрине кәсіби жаңағы деңгейге көп журналистердің өздеріне көп нәрсе қатысты бірақ мемлекеттік қолдау дәл осы тұста ақпараттық кеңістікті ақпараттық қауіпсіздікті сақтауда қандай болу керек бұл өзі қарапайым бір қаржылық мүддеден шыққан нәрсе екен мына ресейдің арналарын бәрін бізге әкеп тарату ресейдің баспасөзін газеттерін бізге әкеліп тарату жағынан бұлардың біздің өзіміздің адамдар қазақстандық адамдардың осылардың қаржылық мүддесінен шыққан нәрсе екен бұны зерттей зертте келгенде бір бір жағы мәселенің бір жағы олар дегеніміз мысалға алма тв айкон тv деген өзіңіз бір кабельдік арналарды тарататын операторларды білесіз бұлар дегеніміз қалай істейді бұлар деген өзіміздегі жарнаманы тарту үшін жарнама сапалы бағдарламаға сапалы арналарға беріледі сол үшін олар біздің өзіміздің хабарды қазақстанда ысырып қойғанда ресейге барған ресейге барып жаңағы рен тв нтв ә, бірінші арнасы сол сияқты орт сол сияқты сол сияқты арналармен келіссөздер жасаған қазақстанда біз кабельдік жүйе арқылы сіздерді көрсетеміз барлық жерге таратамыз енді сіздердің бізге беретін рұқсаттарыңыз біз осы сіздердің сапалы бағдарламаларыңыз арқылы жарнама тартамыз жарнаманың ақшасы бізге түседі осылай екі жақты келісім бірген. енді сізге біреу келіп сіздің телеарнаңызды менің өз елімде көрсетемін деп тұрса сіз әрине рұқсат бересіз біріншіден рұқсат бересіз екіншіден сіздің ол жақта үлкен ақпараттық басқа да саяси мүдделеріңіз жатыр ғой сондықтан сіздің алдыңызға келіп біреу сұрап оататын болса оған қарсы болмайсыз мінекей сол жаңағы алма тв айкон -ТВ деген осы екі оператордың жұмысын негізінде біздің ақпарат және мәдениет министрлігі әділет министрлігі қайтадан қарау керек бұлар біздің бұқаралық ақпарат құралдарының заңның аясында сия ма соған сәйкес келе ма жоқ па жоқ болатын болса тоқтату керек мысалы үшін бізде жиырма пайыздан аспау керек шетелдік қожайынның үлесі біздің баспасөздегі менше болған кезде жалпы қазақстандағы басқа шетелдік арналардың таратылуын жиырма пайызға дейін төмендету керек шығар сол кезде ғана барып сіздерге жаңағы бәсекелестік сол кезде ғана барып сіздің өзіңіздің еркін тыныс алып жұмыс жасауыңызға мүмкіндіктер туады әйтпесе қазіргі мынандай жағдайда біздің біздің арналар мен ресейдің арналарын салыстыру мүлдем бөлек нәрсе біріншіден ресей үлкен қаражат бөліп отыр өз арналарына екіншіден олардың журналистері сол қаражатты кәсіби тұрғыдан керемет игере алады олар бір тақырыпты берген кезде берген кезде оны сіз еріксіз көретіндей сондай шоу сондай саяси сараптамаларды өте жоғары деңгейде жасайды бұл бұл енді кәсіби тұрғыдан алған кезде ал егер біз өзіміздің ақпараттық қауіпсіздігімізді ойлайтын болсақ онда жаңағы заңдардың аясында қарауымыз керек та жаңағы операторлардың жұмыстарына шектеу қоюымыз керек шығар кейбір мәселелерде екінші нәрсе біздегі қазпресс деген ернұр пресс деген тағы да басқа осы баспасөзбен баспасөзді газеттерді тарататын ә, бір осындай бір нелер бар жүйелер бар өзі осы жаңағы компанияларды осы осы фирмалар дейміз ба компания осы құрылымды дейміз ба осы бір жаңағы қоғамдық ұйым ғой енді осылардың жұмыстарының өздері де сол олар жаңағы шетелдің ресейдің газеттерін әкеледі солар солардың орталығына жаңағы ә, қазақша қосымшасын аштырады қазақстандық қосымшасын аш, аштырады сөйтіп отырып олар арқылы тағы да жарнама таратады мысалы аргумент факты газетін сіз қарасаңыз ресейден гөрі қазақстанның жарнамалар өте көп жүреді неге себебі келісім бар сіз осынша осынша бескті бос жіберіңіз маған ғу. типография осы жерден біз өзіміз басып шығарамыз жарнаманы біз өзімізге түсіреміз деген сияқты міне бұл нәрсені де біздің қолымыздан келеді біздің бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңның аясында әділет министрлігі бар мысалы біздің конституциямыз бар осы тұрғыдан қарап олардың жұмыстарын қадағалау керек бақылау керек шектеу керек кейбір жағдайда немесе қайтадан тіркеуден өткізу керек бұндай ендібасқа басқа елдің баспасөзіне осыншалықты жұмыс жасау тек қана ақша табу үшін осыншалықты мүдделі жұмыс жасау деген енді бұл ақылға сыймайтын нәрсе екіншіден олар өздеріне қаржы тауып отырып екіншіден ақпараттық агрессияға жол ашып беріп отыр мысалы үшін ресейдің өз нарығы өзіне жетеді оның жүз алпыс миллиондай халқы бар ма жүз алпыс миллионда жүз елу миллион халық болатын болса оған миллиондаған өзінің оқырманы бар миллиондаған көрермені бар ал оның жанында ол аз ғана қазақстанның халқы үшін соншалықты болар бір мүдделі деп ойламаймын қаражат жағынан ал саясат жағынан өте олар мүдделі әрине ықпалдарын жүргізгісі келеді тек қана орта азияда орта азия елдерінде қазақстанда ғана ресейдің басылымдары еркін тарайды баспасөз еркін тарайды өзбекстан тоқтатып тастаған тәжікстан тіпті тоқсан төртінші жылдардың өзінде астанкинаның ә, нелерін шығармаларын бәрін тоқтатып тастаған қырғызстанда енді ептеп бар сондықтан мына жерден мына жерден қазір қазақстанды олар өздерінің ақпараттық ықпалынан шығарғысы келмейді екіншіден бұған біздің батыстағы әріптестеріміз де мүдделі неге дегенде олар орыс баспасөзі арқылы ықпал етіп отыруды олар әрі тактикалық әрі стратегиялық өздерінің бір тәсілдері ретінде пайдаланады неге дегенде олар бізге орыс мәдениеті арқылы орыс тілі арқылы ықпал еткенін жақсы көреді және ол бізде осылай дәстүр қалыптасып қалған өзі жүз енді бір ғасырға жуық орыспен араласып отырмыз ғой ресеймен араласып отырмыз осының бәрін батыс пайдаланып пайдаланып бәрін көріп отыр қазір ресей баспасөзінің біздегі ықпалдылығын бәрін біліп есептеп отыр және осыған өздері де мүдделі болып отыр неге ол енді ә, оның ә, ә, ар жағында енді көптеген ә, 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 мәселелер жатыр енді оны ә, айта ә, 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 берсек көп кетіп қалатын шығармыз осыны көріп отырған қазір осындай бір ақпараттық қауіпсіздігін ескере бермейтіндігін байқап қазақстанның қазір қытай жұмыс жасап жотыр қытай қазір қалай жасайды ол қазақ тілінде емес ол да орыс тілінде газет шығарып бастап отыр ал өзінің елінде өзінің жерінде қазақстанның экономикасы туралы күнделікті ақпарат беріп отыр мысалы қазақстан биыл бидайды қанша алды қанша баррель мұнай жаңағы өндіре алды қанша газ с шығарып жатыр қанша уран сыртқа шығарып жатыр осылардың бәрін ақпараттық түрде кәдімгі деректер беріп отыр сөйтіп жан жақтан біз үлкен ақпараттық бір тасқындардың бір шабуылдардың ортасында отырмыз енді бізге өзіміздің әрине ықпалдасу деген ол бөлек нәрсе экономикада ықпалдасу мәдениеттегі ықпалдасу сен ықпалдасқанда сіз өзіңіздің ыңғайыңыздағы ықпалдастық керек емес пе біреудің ығына кететін ықпалдастық емес өзіңіздің ыңғайыңыздағы ықпалдастық қажет сондықтан ә, біз ә, экономикадағы саясаттағы мүддемізді баспасөзде де тереңірек ойлайтын уақытымыз жетті ғой деп ойлаймын ықпалдастық демекші мені енді өте қынжылтатыны бұл орталық азиядағы ақпараттық кеңістік себебі біз алматыда астанада ақтауда отырып мысалы мәскеуде не болып жатыр петербургта свердловск анау венесуэлада не болып жатқанын білеміз мынау көрші бішкекте ташкентте ашхабадта не болып жатқанынан бейхабармыз сол жағынан осы мәселені де қолға алса әттең қазір уақытымыз шектеулі бірталай ә, көтеретін мәселе бар еді сондықтан енді уақыттың тапшылығына қатысты байланысты соңғы сұрақ өзіңіз абай kz порталының бас редакторсыз, Ө, соңғы жылдары біздің интернет саласындағы журналистика оның бас көшісі Ө, артық айтпағандық емес абай kz порталы айналып көле жатыр көрермендердің қыласы мен құрметіне ие мен сол о, оқырмандардың бір ретінде сіздердің алдағы жоспарларыңыз жайнда сұрағым келіп қандай жаңа бір ә, мүмкіндіктер жаңа бір жобалар ашпақсызсыз <coughs> бұл жерде бізде бір бәсекелестік бар бәсекелестік қалыптасып келе жатыр жақсы кәсіби бәсекелестік қалыптасып келе жатыр сондықтан ә, біз алдағы жоспарымыздың бәрін жариялап қойсақ онда біздің бәсекелестеріміз соны іске асырып кетуі мүмкін олар да қазір күндіз түне ұйықтамай жұмыс жасап жатыр ә, мен және бұндай бәсекелестікті өте қатты қадірлеймін құрметтеймін ә, мен бір ғана нәрсені айта аламын ә, ақпараттық технологиядағы жетістіктердің бәрі бізге жат емес біз оны пайдалана береміз қандай да бір жаңалықтар болатын болса ол абай kzтен көрініс таба беретін болады осы Ақпарат технологиялардың жетістіктері жаңалықтары арқылы біз дамимыз өсе береміз ә, аудиториямызды кеңейте береміз деген ғана ойым бар өткендегі бір үлкен интернет конференцияда берген сұхбатымда айттым абай kz енді он жылда қалай болады деп деген сұрақ болыпты мен айттым медиа холдингке айналу керек ол уақыттың талабы егер біз оны жасамасақ ешкім жасап бермейді бізге біз әр қазақ осылай ойласақ мен жасамасам ешкім жасамайды деп ойласа және осылай жұмыс жасайтын болса бір нәтижеге жететін шығармыз деп ойлаймын әңгімеңізге рахмет алла жар болсын рахмет сіздерге бүгін бізде қонақта болған белгілі журналист абай kz ақпараттық порталының бас редакторы дәурен қуат мырза байқасаңыздар соңғы күндері тіпті соңғы апталарда мынау зейнеткерлікке байланысты мәселелер қатты ушығып кетті ә, бірқатар қалаларда митингілер өтті осы мәселеге жауапты лауазым иелері сынның астына алынды тіпті әлеуметтік істер бойынша министрге жұмыртқа лақтырылды бұл жайында енді түрлі пікірлер қазір қоғамда туындап жатыр мен мәселені басқа жағынан көтерейін деп едім естеріңізде болса осыдан шамамен он жылдай бұрын жаңа зейнет ақы жүйесі қабылданғанда соны сол кездегі қаржы жағына қаржы саласына жауап беретін азаматтар оның ішінде марченко сияқты горжова сияқты жерге сыйдырмай мақтап еді осы жүйеде өтетін болсақ қарт боламыз өміріміз керемет болады зенеткерлеріміз зейнеткерлеріміз енді қандай да бір мұқтаждық көрмейді тағысын тағы арада он жыл өтті жағдайды өздеріңіз көріп отырсыз мені жерде қынжылтатыны дәл сол он жыл бұрын осы мәселені көтергендер бүгін зейнеткерлік жүйесін бұл түкке тұрмайды екен марчинконың айтуынша бұл жүйе ә, ә, сақтала беретін болса жақын арада бюджет 20 миллиард долларға ә, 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 шығынға ұшырайды екен осындай әңгімелер әрине түрлі бағдарламаның іске ә, аспауының көптеген себептері бар менің ойымша соның ішінде ең бір маңыздысы бұл осы жауапкершіліктің жетіспеушілігі яғни басы бар аяғы жоқ бағдарламалар басында мақталатын бірақ нәтижесі қорытындысына келгенде ұмыт болып кететіндер және өкініштісі бұл тек қана мынау зейнеткерлікке қатысты емес елу көшбасшы отыз корпоративті көшбасшы ауылды сумен қамтамасыз ету кластерлер тағысын тағы өте көп сондықтан менің ойымша осы жауапкершілік мәселесін түрлі бағдарламаларды түрлі жоспарларды көтергенде ең негізгі назарда ұстау керек себебі онсыз қандай да бағдарламаның қандай да жобаның аяқсыз нәтижесіз қалатыны анық бүгінге осы сау саламатта болыңыздар қайырлы түн